Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Менің есімім Қуанышболат. Біз сіздерге арнайлап қазір Капико программасының қалай қолдану керек екенін айтамыз. Жалпы қалай ашылады? Google'дан қарапайым Капико деп іздесеңіз болады. CAP, кешірім сұраймын. CAPICO.com емес APP, то есть app деген сөз. Бірақ бұл телефонда ашылмайды, бұл тек қана компьютерде аша аласыздар. Приложение жоқ. Осы ашқаннан кейін ары қарай өзіңіз в IT енді аккаунтыңыз болмаса, егер жаңадан ашатын болсаңыз регистрация өтесіз, как положено кіресіз да. Мен бұл туралы қосымша тоқтамай қояйын. Ашылғаннан кейін сізде мынандай бір витрина болады. То есть осындай бір дисплейіңізде шығады, осындай бір схемалар. Сол үшін мына жерде демо деген счет бар. Сіз демоны бассаңыз негізгі өзіміздің счетқа келеді, бірақ бұл уже платный. То есть бір апта сізге тегін береді, кейін платный сатып алуыңыз керек, егер реально өзіңіздің реально ақшаңызбен саудалаймын десеңіз. Ал бастапқы кезде біздің берген сигналдармен өзіңіз бір ұнатқан монеталарды үйрену үшін сізге $10,000 демо счет беріледі. Мына қарап отырсаңыздар, қазір мен шамамен $10,238 таптым. Дым, былай айтқанда, қатты не напрягаясь тест жасап. Вот осындай дүние. Енді мына жерде көріп отырсыздар, портфель. То есть портфельді ашқан кезде сіздің счетыңызда не бар? Менде қазір барлығы USDT. То есть демо счетта менде доллармен тұр. Одан кейін терминал. Терминалда уже полностью теханализ жасау үшін бүкіл данылар болады. Мынаны жауып тастайық пока. Дальше боты. Бұл ботқа қатысты енді сізге бір жыл трейдинг жасағаннан кейін барып қолданасыздар. Бұл бот қандай көмек береді? Сіз бір белгілі бір зонаны бересіз, сол зонаның ішінде ол алып сатып өзі қосымша ақша жасаудыр деген. Сіз ұйықтап жатқан кезде, допустим, $50 мен күніне $10-20 жасау мүмкін. Бірақ оны 1-2 жылдан кейін барып қолдана бастайсыздар. Себебі сіздер полностью теханализді үйренулеріңіз керек. Окей, енді бустер бізге сіздерге қатты қажеті жоқ. Статистика уже по дням көрсетеді. Мысалы, за последние 30 дней дейтін болсақ, мына жасыл бағамдар ол біздің тапқан ақшаларымыз. Көріп отырсыз, мысалы, соңғы күн 11 ноябрьде $95 тауыппыз. Енді виртуальный доллар. Мен өзім реальный счетымды көрсетпей қойын, шатастырмау үшін. Кеттік, енді бізге терминалға барайық. Терминалда біз сізге параллельно, осының алдында видеоларда да оны айтқанбыз, осы жолда қайттан теханализді сызып детально көрсетуге тырысамыз. Құдай қаласа сізге пайдалы болатын шығар деп ойлаймыз. Осындай бір картинка болады. Давайте мен бүкіл счеттарды атмен жасайын. Біз биткоинді алып сатайық. Міне мына сол жағымызда біздің активный тұрған ақшаларымыз. Мен кезінде лунаны алып сатқанмын. Ол жерден енді остатық қалған где-то $1. И основной USDT тезер, электронный ақша доллар. Мынау нені көріп отқандарыңыздай, қазір поисковиктен біз іздейік бізге керек нәрсені. BTC, биткоин, BTC к доллару USD. Так, биткоинді іздейік. Мына жерде BTC USDT шығады қазір. Слэшпен іздей салайықшы. Міне шықты. Оны ашамыз. Бізде биткоиннің полностью схемасын шығарды. Қаласаңыз любой монетаны. Бірақ енді ең атышулы тиындардың тиыны болған биткоинді разбор жасаған әлдеқайда жеңілірек, түсініктірек. Өткендегі сабағымызда, өткендегі видеомызда түсіргендей, мына жерде 1 минут, 1 минуттағы таймфрейм, яғни 1 минуттың ішінде болып жатқан алып сатудың көрсеткіштері. Мысалы, қараңыз, мына жерде мынау бағадан, яғни 65.708-ден бірден $100 өскен. Сосын қайттан баға түскен. Әр минут сайын осылай сауда жасап отырады. 1 сағаттық, 4 сағаттық, 1 күндік, одан кейін қаласаңыз уже 1 айлық, 1 апталық қарасаңыздар болады. Но біз енді в основном 4 сағаттықты қолданамыз. Ол жерде
шум дейміз, яғни лишний жаңағыдай бағаны түсіп көтерілу аздау болады, максимально біздерге ақпарат береді. Енді бұны біз основной, енді бір күндікке істеп алайық, даже жеңіл болу үшін. Основной точка сопротивленияларын жасап жалайық. Ол қалай дедік өткенде? Горизонтальный, мынау линия трендідан горизонтальный линия деген таңдаймыз. Мына жерден мынау магнитикті таңдайсыздар. Одан кейін ең төбедегі точкасына қоямыз. Окей? Бұл нені білдіреді? Давайте бәрін қойып шығайық. Мына жерде максимальный точка. Мына жерде максимальный точка, да? Мына жерде более-менее минимальный точка. Мына жерде минимальный точка. Көріп отырсыз ғой? Мына жерде минимальный точка. Яғни, мен сізге былай қысқаша айтқан кезде, баға өсіп келеді да, мынау основной точка сопротивления. Осы бағаны сындыра алмағаннан қайттан төменге қарай құлайды. Құлап барып, бірақ оның мынау екі сызықтан бұрын, мынау сызығы уже точка поддержки деп аталады. Төбеге шыққаннан көрдіңіз ба? Келді, бірақ бұл жерден адамдар сатып алуға дайын болды. Яғни бағаны көріп отырсыздар, 42 мың, мына жерде көрінетін 42 мың, қанша мына жерде примерно 42 мың 900 примерно. И қайттан отскок жоғарға шығады. Осы линия трендларды основной точка сопротивления мен точка поддержкаларды сызып алғаннан кейін бізге уже белгілі бір прогноз жасауға жеңілдік туындайды. Мына қарап отырсақ, мына жерде четко көрінеді. Үлкейтейік мысалға. Мысалға, мынау ең максимальный точка сопротивления. Келді, то есть мынаусын қарайға, предпоследний. Баға өсіп келді. Мына жерден сызықты алайық қазір. Қалай болды? Баға келді. Мына сопротивление келді, түседі. Сосын жоғары сопротивлениеге барды, сәл тест жасады, бірақ баға әлі дайын емес деді покупательдер. Содан кейін бағаны қайттан төменге қарай түсірді. Енді мына жердегідей төменге түсіре алмады. Оны мына жердегі точка поддержки, то есть көп клиенттер, көп трейдерлар осы баға бізге қолайлы деп сатып ала бастады. Қайттан жоғарыға көтерді. Және мынау точка сопротивления кеп, ол тұрып қалды. Көрдіңіз ба міне? Осы ортада жүрді. Сәл көтеріледі, сәл түседі. Бірақ кеше түнде, то есть кеше түнде деймін өтірік айтамын, бір апта бұрын, мынау өткен әр свеча бір күндік қой. Ол сопротивление тесіп өтті. Мына жерде уже ең биігін тесіп өтті. Тест жасау үшін қайттан келді. И екінші рет ретестке бара жатыр. Егер полный свеча, то есть мынандай бір объем, былай айтқанда полный свеча осы линия трендінің үстіне шығатын болса, онда біз осы бұл линия сопротивления бізге уже точка поддержки болады. Яғни қанша? 64800 примерно. Енді давайте детально бұны 4 сағаттыққа бөлейік. Так, мына сызықтардың бәрін өшірейік. Мышка алу керек срочно, өкінішке орай мышка болмағаннан кейін осындай күн кешіп жүреміз. Ничего, бірақ Құдай қаласа даусым дұрыс естіліп тұрған шығар деп ойлаймын. Енді біз қазір бұл дүниенің барлығын қарадық қой. Мынау бірлет сопротивление өткеннен кейін біз қазір бірінші закупымызды примерно осы тұсқа қойсақ болады, мысалы 64900-ге деп. Одан кейін, если вдруг біз бағаны қойдық, бұл енді демо версия ғой, сол үшін демо счет болғаннан кейін полный тексерсек болады. То есть негізгі алуымызды мына жерге келеді деп ойлаймыз. То есть осы точка поддержки ғой, бүйт төменге түсіп жатқан кезде сәл отскок болып жоғарыға көтереді деген үмітпен осы жерге бір закупымызды қоямыз. Ну, давайте $2000 деп айтайық. Ну, или өздеріңіз қарайсыздар. $2000-ға сізге 0,03 биткоин ғана береді екен. Капикон ыңғайлы жері, сіз осылай линия трендіға спокойно, кешірім сұрайым, линия трендіға реттеп алып келе аласыз. Сызықты көріп отырсыз, мен алып келіп жатқан. Почти жақындатып қоямыз.
мысалға бүйтіп резко түсіп жатқан кезде алып кетеді ма деген үмітте. Бұны алғаннан кейін сізге көрініп тұрған шығар деп ойлаймын. Енді көрінбеген болса тағы да қосымша сұрақтармен мен сізге жауап беруге тырысамын. Мына жерде take profit деген дүние бар. Соны басып take profitті қосамыз. Take profit біз оған айтамыз, если вдруг баға сатып алғаннан кейін отскок болатын болса, ну или давайте 3%-те сат дейміз. 2000 доллардың 3%-і ол $60 бізге пайда алып келеді. Окей? Ол қай уақытта сатады? 66.880 болған кезде сатады екен. Купить. Бұны тестинг 1 деп айтайық. То есть бірінші закуп бізде. Келістік қой. Енді екінші закупты қайда қоямыз? Усреднение жасау үшін, мысалы, делік біздің алған бағамыздан ол төменге түсіп кетті. Түсіп келді. Мына жерде қайтадан ойнады. Тест жасап, сол кезде ол мынау точка поддержки мынау линияға келеді. Міндетті түрде келеді да отскок жасайды. Ол в основном енді редко как мынау сопротивление сразу сквизбен өтетіндігі. Сол үшін біз екінші закупты мынау линияға қоямыз, примерно осы тұсқа. Давайте оған енді біз барлық ережелерді сақтай отыра, яғни риск менеджмент дейміз, немесе money менеджмент дейді. 20% $2000 бірінші закуп жасадық, одан кейінгі 30%-ке, яғни $3000 болады официально. То есть бұл қайтадан айтайын, тестинг, бұл біздің демо счетымыз. $3000 ал деп қоямыз. Оны мынау осы линияға келіп атса вдруг ал деп қоямыз. Окей? Негізінде в идеале бұдағы take profit қоямыз. В идеале ең күшті монета ол биткоин, өйткені более-менее стабильный. Бұны да 3% қойған кезде сат дейміз. Мысалға $3000 3% уже $90. $90 дегеніңіз енді шамамен 40 000 теңгенің көлеміндегі дүние. Енді 3%, яғни вдруг масқара бір проблем болды, түнде сіз ұйықтап жатқан кезде, енді вряд ли биткоин бұндай дәрежеде түспейді. Но сіз түнде ұйықтап жатқан кезде бұл тиын мысалға төменге түсіп, мынау сопротивлениеға келуі мүмкін. Көрдіңіз ғой, мына жерде линияда поддержка тоже мощный. Сол үшін біз осы жерге уже үшінші последний закупымызды қоямыз. Бұл қайтадан айтамын, демо счет, сол үшін үйрену үшін өте пайдалы бір құрал. Әрине, өзіңіздің ақшаңызда бұнда үлкен суммаға кірмесеңіздер болады, тіпті кірмеңіздер де, пока қолыңыз үйренгенге дейін. Мына жерге вдруг түсіп атса, сатып ал деп жатыр. Ой. Бір минут ардақтағайын. Екінші. Білімнен 5000 қалды деп қойып кешірім сұрайым. Бұл екінші трейдинг 3000 қалдымыз. Онда қателіктер болады. Сіздер демо счетта бір 4-5 монетаны $1000 бөліп қойып санасаңыздар болады. Мен просто демо болғаннан кейін максимально тексеріп жатырмын өзіме. Үлкен суммалармен ойнауға, чтобы технически менің жаңағы подсознательно бұл сумманы, бұл барьерді өту үшін. Так, покупка төменге түсірдік 58500-ге. Вряд ли бұған дейін түседі, но түсіп атса, біз закуп жасаймыз. Бұл жерден де уже 5% қоямыз. Яғни $5000 5%-і $250 деген сөз. Купить. 3 деп қоямыз. Енді бір түнде мынандайға дейін түсіп кету ықтималдығы өте қалай айтсақ екен, енді ақиқатқа жанамайды. То есть ақиқатқа ұқсамайды. Сол үшін біздің ұсынысымыз, енді вдруг қорқып атсаңыздар, мысалға бәрін өшіріп тастаймын мына жерде. Вдруг қорқып атсаңыздар, мына жерде, делік мынау алған бағамыздан төмен түсіп атса,
онда стоп луз деген дүниені жасасақ болады, чтобы до конца төменге түспеу үшін осы жерге қарай жақындаған кезде уже стоп лузбен сатылып кетсін. Түсініп тұрсыздар ғой. Бірақ біз ешқандай стоп луз қолданбаймыз. Себебі стоп луз ол бізге былай тиынымыздан айырылып қалу ықтималдығын көбейтеді. Доллар тұрғысынан бізге пайдалы болуы мүмкін, бірақ бізге негізгі монета керек болғаннан кейін лучше биткоинді жинап сақтағанымыз абзал. Екінші дүние, мына жерде ескертетін сізге, мына жерде көрсетіле ме, бір қарайық. Мынау сызықтар көріп отырсыздар ғой, бұл RSI деген сөз, бұл показатель, то есть датчик, индикатор перепроданности деп атайды. Яғни көріп отырсыздар, мына жерде уже баға шарықтау шегіне жеткен. Қазір уже коррекция керек, бұл бағаны түсіреміз деп айтады. И баға төменге түсірді, көрдіңіз ғой. Мына жерде де баға түсіп жатыр жоғарыда. Баға уже плинтусқа жеткеннен кейін обязательно адамдар сатып ала бастайды. Бұл сол период болғаннан кейін уже бағаны қайтадан өсірді, көрдіңіздер ме? Баға белгілі бір деңгейге келді. Қазір уже мынау потолокта тұр. Яғни шамамен 100%-да тұр. Бұл міндетті түрде қазір коррекцияға ұшырайды. Сол коррекция ұшырағанда біз бірінші закупымызды мына жерде жасайтын шығармыз деген үміттеміз. Осындай бір дүние, сұрақтарыңыз болса міндетті түрде хабарласыңыздар. Қолдан келгенше біз сіздерге өз көмегімізді береміз.